Баршаңызға сәлеметсіздер ме? Бүгін біздер Vidu AI деп аталатын нейрожелмен жұмыс жасайтын боламыз. Ол үшін біздер өзіміздің браузерімізге, поисковикке, яғни іздейтін жеріне Vidu AI нейросеть немесе нейрожелі деп жазсаңыздар, сіздерге мынадай дайын күйіндегі Vidu сайтының интерфейсі шығады. Бұл жерде сіздерге 80 кредит береді, яғни тегін жұмыс жасауға. Одан кейін лимит 80 кредит кеткеннен кейін мына жерге фотоңызды қойып, мына жерге промпт жазатын орын, енді оның барлығы түсінікті деп ойлаймын. Енді қазір бізде барлығыңыз білетіндей, осы Vidu нейрожелісінің негізгі қызметі ол видеоларды, яғни клиптерді немесе фотоларды бейнеге айналдыру, оларды қандай да бір промпт жазу арқылы іс-әрекетті жасауға ары қарай мүмкіндік береді. Мысалға, біздер қазір ойдан өзіміз жасап алатын болсақ, мысалға мынадай жаңағыдай пустой бет аштым Canva'дан. Мысалға мен осындай пустой бетке мына жерге жаңағы қандай да бір, мысалға итті өткен сабағымызда болды, осы итке қатысты фотоны алайық. Қандай да бір фотоны өзімізге алсақ болады, платный ала беруге болады, себебі менде Canva'ның платный нұсқасы бар. Енді қандай да бір, немесе мына фото жақсырақ сияқты, көңілдірек болсын. Мысалға осылай фотомызды өзіміз жасап аламыз. Одан кейін дәл осындай тақырыпта тек бұл жерде адамды алайық. Мысалға бүгін біздер жасап көрейік. Адамды алып көрейік, шама келгенше книжный, өзіміздің бірінші ұстанған моделімізде алған жақсырақ болады. Әрине болмаса, мынадай фотодан генерация жасап алсақ болады. Мысалға бізде осындай фото шықты, енді осыны өзімізге сақтап алып көрейік. Ол үшін бұл жерде сақтау, PNG нұсқасында кішкене качествоны көбейтемін. Менде платный версия болғандықтан качествоны көбейтуге де рұқсат бар. Енді бізде Vidu бағдарламасы, осы нейрожелісі көбінесе ағылшын тіліндегі промпттарды жақсы қабылдайды. Сол себепті әзірге біздің фотомыз сақталған екен, бірақ барлық бетін алған екен. Мен жерге көрсетуге ұмытып кетіппін. Бірінші беті бізге керек, тек қана бірінші бетін қайтадан жүктейін. Оған дейін біздер переводчикке кіріп, мысалға 8 деген сияқты, немесе бірден ағылшын тілінде жазатын болсақ, енді ағылшын тілінде түсінбейтіндеріңіз болса, немесе жұмыс жасамайтындарыңыз болса, орысша жазып ағылшыншаға осылай бірінші жолы аударып алсаңыздар болады. Мысалға жаңағы ит пен адам итті құшақтайды деген сияқты промптты, немесе енді ағылшынша, көбіміз ағылшын тілінде жұмыс жасайтын болғандықтан, біздер мына жерге дәл жаңағы промптты өзіміз жазсақ та болады. Бірден doc and human-да мысалға doc and human hack
деген сияқты. Мысалға одан кейін міне жаңағы мендегі кредит, яғни болсы видеоны жасауға 4 кредит кетеді екен. Мен кредит батырмасын басайтын болсам, осы біздер жасалуды күткеннен кейін ары қарай қазір біздің бейнеміздің қандай нәтиже беретіндігін сіздермен бірге анықтайтын боламыз. Біраз енді күтеміз, себебі тегін версиясы болғандықтан. Енді жаңа айтып өттік, бір айға 80 кредит береді. Сабағымыз ары қарай көріп отырғандарыңыздай, бұл жерде бізде бейнені шығарып берді. Енді осыны видеоны қарайық. Не жасаған екен? Көріп тұрсыздар, екеуі мүлде бөтен болды. Дегенмен бізде екеуін қосып жіберді. 4 секунд деп бердім, ұзақтығын 4 секунд маған шығарып тұр. Жүктеп алсаңыздар болады осылай. Мына жерден келтіріп 8 секундқа қойсаңыздар болады. Ол үшін тек платный версиясын алу керек. Бұл жерден қысқа метражды фотодан шығарып тұрғандықтан, анимациядан генерация жасап тұрғандықтан, бұл жерде 4 секундтық бейнелерді жасайды.